Сәлем, менің құрметті ютубтағы көрермендерім. Баршаңызбен қайтада тағы бір қауышып отқаныма қуаныштымын. Бүгін біздер аяққа шишка деген нәрсе қалай шығады, сол жөнінде түсінетін боламыз. Жалпы мен қарап отырсам, қазіргі кезде бүкіл өзімнің айналамда да, елдің ішінде де адамдардың аяғына косточка дейді ғой, шишка дейді. Косточкадан бөлек сонымен қатар шишка да шығады неше түрлі. Сондай бір жайсыз бір хабарларды естіп біліп жүрмін. Сондықтан да осында жақында менің бір үнемі кеңес алатын клиентім осындай бір басындағы жағдайға бола кеңес сұраған еді. Сол кезде мен өзім ізденіп, жалпы аурудың психосоматикасы неден болады, сол жөнінде бүгін видео түсірмек болдым. Ендеше бүгінгі біздің видеомызда, яғни аяқтағы шишка неден шығады. Сіздер менің бұрынғы видеоларымды қарап жүрген болатын болсаңыздар, мен үнемі жалпы адамның мына тәннің, адамның организмінің, адамның болмысының өте ақылды, өте умный устройство екенін айтқан болатынмын. 18 мың ғаламды жаратқан Алла Тағала осы адамға дегенде ерекше мейірімі, ерекше махаббатымен бізді жаратып, яғни біздің әрбір сезіміміз, әрбір сөзіміз орындалатындай қылып жаратқан екен. Сондықтан да ең бірінші, енді бұл ауруға қатысты врачтардың айтатындары ол бөлек әңгіме, ал менің айтатыным осы аурудың психосоматикасы. Яғни бұл ауру біздің қандай ойымыздан болды, біздің қандай сезімімізден болды. Ал ендеше осы тақырыпты мен қазір ашып айтамын. Оған дейін сіздер менің каналыма тіркеліп қойыңыздар, лайк басыңыздар, сұрақтарыңыз болатын болса қойыңыздар. Менің де каналыма поддержка жасап қойыңыздар. Ендеше жаңа айттым ғой, біздің организміміз өте умный. Біздің мына әрбір бойымызда, әрбір клеткамызда нейрон талшықтары бар, нейрон, біздің бойымыз толып тұрған, басымыз, миымыз толып тұрған нейрон сеттері, нейрон талшықтары. Міне осы нейрон талшықтары барлық уақытта біздің айтқан әрбір аузымыздан шыққан сөзді команда деп түсінеді екен. Көрдіңіз ба? Біздің әрбір аузымыздан шыққан сөзді ол орындауға дайын тұрады екен. Жалпы осы нейрон туралы қарап көретін болсаңыздар, инстаграмда жалпы жақсы айтылған, яғни біздің әрбір нейрон талшығымыз, біз бір сөз айттық па, олар уже қимылдап, қозғалып, соны орындауға әрекет етіп, соны орындауға мүмкіндік іздеп жатады екен. Жалпы осы әрбір әрекетте орындау үшін былайша айтқан кезде энергия бөледі. Көрдіңіз ба? Біздің нейронымыз, біздің организміміз, біздің мына санамыз бар, қалай айтуға болады. Сол біздің әрбір аузымыздан шыққан сөзді жаңа айттық қой, команда деп қабылдайды. Және де сол команданы орындауға бізден энергия бөліп отырады екен, қуат бөліп отырады екен. Ал енді сол энергияны біз қолданбайтын болсақ, ол жиналып қала береді екен. Яғни біздер көп жағдайда бір нәрсені айтамыз да ұмытып кетеміз. Біздің қасиетті Құранда бекерден бекер айтпайды, уәде бердің ба, орында дейді. Немесе уәде Құдай сөзі деп бекерден бекер айтпаған. Өкінішке орай, біздер қазір көбіміз осы қасиетті кітапта жазылған ұғымдарды ұмытып, уәдені орынды орынсыз үйіп, төгіп беретін қазір бір сондай заманның адамы болып кеттік. Ал негізінде уәде бердік па, біз уәдені міндетті түрде орындауымыз керек. Енді мысалы бір ғалымдар, зерттеушілер мынандай бір қызықты жағдайда дейді, яғни аяқтағы шишканың шығуына байланысты. Яғни біздер бір жерге барамыз дедік па, сол жерге міндетті түрде баруымыз керек. Немесе бір мынандай қызық жағдай, әсіресе осы аяғына шишка шыққан адамдар көбіне мынандай сөздер айтады екен, бақылап көрсе. Біреулерге бір ренжиміз де, мен сені теуіп тастағым келеді деп айтады екенбіз. Яғни тебет деген сөз ол аяқпен тебу емес пе?
теуіп тастағым келеді дейді. Біздің әрбір теуіп тастағым келеді деген сөзімізді біздің түп санамыз ол тікелей қабылдайды. Біздің дәм болсын айтып отқан, ойнап айтып отқанымызды ол түсінбейді. Өзі қазақ айтып қойған ғой, яғни сөз құдірет деп. Ойнап сөйлесең де ойланып сөйле деп. Біздің орынды орынсыз айтқан, яғни теуіп тастаймын деген сөзіміз, егер де біз ол адамды тек қана сөз қылып айтып, бірақ теппейтін болатын болса, сол тебем деп ойлаған бізге команда берілді деп, біздің аяғымызға біздің нейрондарымыз, біздің подсознаниямыз, яғни оған энергия бөледі екен. Не істейді ол энергияны? Сіз бөле береді, сіз айтасыз, ол бөле береді, бірақ сіз ешкімді теппейсіз, тек айтасыз да қоясыз, теппейсіз. Жіберіп атсыз, айтып атсыз, күйеуіңізге жынданасыз, немесе жұмыстың бір мекеменің басшысы болатын болсақ, соған жынданасың, ренжисің, бірақ біздің түп санамыз оны тікелей қабылдайды да, ол әрбір тебем деген сайын энергияны бөле береді. Ал сен ол әрекетті жасамайсың, ол амалды жасамайсың. Енді не істейді? Күндердің күнінде сол энергия жиналып, ол бізде шишка болып шығады. Аяқтан шишка болып шығады. Қазіргі кезде қолдан да шығып жатқандар бар, беттен де шығып жатыр, қолдан да шығып жатыр. Әр жерден бетіп горбек болып шишка шығып жатқан адамдар өте көп. Осының барлығы да, яғни біздің бір нәрсені айтып, оны ұмытып кеткенімізден болып жатыр. Сондықтан да өзіміздің қазақтың керемет қағидасы бар ғой. Жаңа айтқандай, сөздің құдірет екенін түсінуіміз керек. Орынсыз уәде бермеу керек екенбіз. Уәде бердік пе, міндетті түрде орындауымыз керек. Енді іштеріңізде ойлап отқан шығарсыздар да, жақсы, енді солай болып кетті, мен уәде бердім, олай айттым, мен енді осыны білген жоқпын ғой, енді мен не істеймін деген сіздерде орынды сұрақ тууы мүмкін. Енді бұл жерде әрине тағы да Алла тағала ол мейірімді. Алла тағала барлық уақытта да пендесінің тәубесін күтіп тұрады. Яғни сіз осыдан кейін осыны түсіндіңіз ғой енді. Бүгінгі менің видеом арқылы соны түсінген шығарсыз. Яғни енді түсіндіңіз. Жаңа айтылған уәде бердің ба, орында. Уәде Құдай сөз екен. Орынсыз уәде бермеу керек екен. Ойнап сөйлесең де ойлап сөйлеу керек екен, сен түсіндің. Енді сен өзіңе четко установка қоюың керек. Осыны міне қазіргі психологияда проработка деп айтады. Яғни сен осознать еттің, түсіндің. Басқа бәле тілден келеді. Көрдіңіз ба? Бәле болды ма сізде? Тілден келіп тұр демек. Енді сіз не істейсіз? Тәубе етесіз. Тәубе етіп Құдайға уәде бересіз. Алла, жаратқаным, мен өзіңнің құдіретіңді түсіндім. Орынсыз талай уәде бергенімді түсіндім. Өзімнің ішімдегі нәпсімді жеңе алмай, өзімнің ішімдегі малғұнды жеңе алмай, яғни теуіп тастаймын деп, немесе басқа да бір жаман сөздерді айтып, басқа да немесе қолыңнан келмейтін нәрсені өтірік мақтанға салып, ойбай мен бүйтем, мен барам, мен бүйтем, мен сөйтем деп талай мақтанға салынып, көзің жетпей айтқан әңгімелеріңді есіңе түсіріп, сол үшін Алла тағаладан кешірім сұрап, және де жаңа айтқандай четко установка қоясыз. Яғни ендігіден былай мен орынсыз сөйлемеймін. Ендігіден былай уәде бердім ба, уәдемді орындамаймын. Орынсыз уәде бермеймін. Барлық уақытта да аузымды бағып сөйлеймін. Ендігіден былай күнделікті күнде өзімнің сөзіме есеп беріп жүремін деп Алланың алдына тәубеңізге келіп, Алланың мейіріміне сеніп, осылай өзіңізді қайтадан бір жақсы етіп, сезініп, жақсы етіп, ендігіден былай солай жүремін деп четко установка қоятын болсаңыз, бұның барлығы да сізден кетеді. Біздер енді көп жағдайда бұндай нәрселерге көп адам сене бермейді. Ой, қойшы, осында айтқанда орындала ма, бүйте ма, сөйте ма деп та. Вот сол орындалады. Бұндайға кім сенеді? Бұндайға, яғни Алланың құдіретті күш екенін білетіндер сенеді.
ал егерде құдіретті күш екенін сенбейтін болсаңыздар, онда жаңа айтқандай больницаңызға барып, оны қайта кестіріп, мучиться етіп жүруіңізге болады. Ал егерде Алланың құдіретті күшіне сеніп, барлық нәрсені Алла тағала бекерден бекер жібермейтінін түсініп, осылай өзіңізге четко установка қойған кезде, сізден сөзсіз аяғыңыздағы шишкаңыз кететін болады. Немесе ол сол өскен жеріне дейін келеді де тоқтап қалатын болады. Міне сондықтан менің көрерменім, барлық уақытта да аузымызға ие болып жүрейік. Басқа бәле тілден келетінін ұмытпайық. Өзі қасиетті Құранда айтып қойған ғой, мен тілді екі жақтың, екі тістің, екі езудің ар жағына жараттым дейді, әдейі. Көрдіңіз ба? Себебі басқа бәле тілден келеді. Біріншіден, сол қамалдардан өтіп барып тіл сөйлесін дейді. Оған дейін бірнеше қамал қойып қойған. Сол пендесінің пенделігіне салынбасын деп әдейі алдын ала қорған қойып қойған. Бірақ біздер өкінішке орай Алла деп аузымызда болғанмен, біз оның осындай бір айтылған жаңағы Алла мейірімді, Алла құдіретті күшті деген сөздерін аузымызбен айтқанмен жүрекпен қабылдамаймыз. Оны жүрекпен түсіну керек. Жүрекпен түсінген кезде сіздің жан жүйеңіз босап, сіздің бойыңызда ешқандай да ауру болмайтын болады. Сізде ауру бар ма? Ол Алла тағаланың сізге, сіз жаман бір ой ойлап кеттіңіз, дұрыс ойланыңыз деп айтып жатқаны. Жалпы дұрыс өмір дұрыс ойдан басталады. Осыны ұмытпаңыздар. Тағы да тыңдағандарыңыз үшін көп рахмет. Менің каналыма тіркеліңіздер, сұрақтарыңыз болса қойыңыздар, қолдау білдіріңіздер. Егер де осы информацияны басқа да адамдар білсін дейтін болсаңыздар, бөлісіп қоюларыңызға болады. Мен Ақмоншақ ой дизайнері. Келесі видеода кездескенше қош сау болыңыздар.